Ауыл шаруашылығына бейім Шардыра ауданында бейіл 11 мін гектарға жоғ алқапқа бақша дақылдары егілген. Ерте көктемнен егін қамына кіріскен шаруалардың еселі еңбектер арқасында. Бірер күнде Шардараның ерте піскен алғашқы қарбыздары сатылымға шығарылмақ. Сонымен бірге бейіл мал азықтық дақылдарын өсіруге басымдық берген жергілікті дихандар өз қажеттіліктерінен артылған жемшөптерін бір қатар аудандарға сатып үлгерген. Шардара ауданында ағымдағы жылдың 4 айының қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 3 миллиард 152 миллион теңгені құраған. Бұдан өзге ауданда төртілік түрлері бойынша да өсім бар. Айталық ірі қара мал бас саны 57 мыңнан асса, уақ мал 249 мыңға жеткен. Сонымен бірге жылқы саны 14565-ті құраса, түйе басы 3129-ға жетіп отыр. Жалпы ауданда 5,5 мыңнан астам шаруа қожалықтары, өндірістік кооператив, жауапкершіліктегі серіктестіктер ауыл шаруашылық өндірісімен айналысады. Биылғы жылы аймақта 59300 гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдарын егу жоспарланса, бүгінде 10688 гектарға бақша дақылдар егілген. Ерте көктемнен егін қамына кіріскен шаруалардың еселі еңбектері арқасында бүгінде Шардараның ерте піскен алғашқы қарбыздары сатылымға шығарылмақ. Айталық жергілікті жердегі Тұрар шаруа қожалығы енді 2-3 күн ішінде қарбыз өнімдерін жинау маусымына кірісіп, алғашқы партияны Беларусия еліне экспорттауды жоспарлап отыр. Сатылымға шыға бастайды мына қарбыз өнімдері. Жалпы қарбыз, Шардараның қалды қарбызы барлық жерде сұранысқа өте жоғары дақыл. Сондықтан шақырам Шардараға келіп қарбыз алуға. Қазір 1 килограмм қарбыздың бағасы 170 теңгеден құралып отыр. Сондықтан мына 1-2 күнде қарбызды Ресейге, мынау көрші облыстарға артып бастайды. Енді статистикаға жүгінетін болсақ, өткен жылдың өзінде мысалы экспортқа 40 мың тонна қарбыздың өзі экспортқа кетті. Былайша айтқанда шетелге кетті. А биыл да одан да жоғары экспортқа кетеді деп жоспарлап отыр. Мы стараемся идти в ногу со временем. Постоянно, каждый год внедряем что-то новое, связанное с новыми технологиями. Вот в частности, 4 года назад мы внедрили капельную систему орошения. Для нас, нашего региона, это очень актуально, потому что нехватка воды уже ощущается очень серьезно. Поэтому существенная экономия, двукратная экономия воды, она очень важна в данный момент. А затем, значит, в новые технологии выращивания различных культур. Вот в плане у нас внедрить систему капельного орошения при производстве бахчевых арбузов. Фактически такого сейчас нет нигде, но мы хотим в этом деле тоже быть пионерами. У руководителя нашей области Омжа Кристальча Шукеева появилась идея о снятии двух урожаев с одного земельного участка. Мы, значит, эту идею очень активно поддержали и получили неплохие результаты. Ну, по результатам, значит, посещения нашего хозяйства Умар Алексеевич вот очень положительно отозвался о нашей работе. Мы эту работу будем в дальнейшем тоже продолжать. Вот в частности, в этом году на 15 гектарах, которые в данный момент заняты ранним арбузом, после уборки, значит, сбора урожая, мы, значит, эту площадь засадим поздней картошкой. Помощь со стороны государства мы ее получаем. Спасибо. Значит, субсидируется у нас, во-первых, инвест-субсидии мы получаем на капельное орошение в объеме 50% от вложенных средств. Кроме того, очень хорошо субсидирует у нас, значит, минеральное удобрение, которое мы в большом объеме используем в своем производстве. И горючие смазочные материалы, конкретно дизельное топливо у нас субсидируется. В этом отношении мы благодарны. Шаруашылық төрағасының айтуынша, Шардараның шырынды қарбыздарына нарықта сұраныс аз емес. Сондықтан өнімді сатуға келгенде мәселе туындамайды. Осылай деген шаруашылық жетекшісі 15 гектар бақша алқабының әр гектарынан орта есеппен 40 тоннадан қарбыз жинауды жоспарлап отыр. Айта кетсек, дәл қазір ерте піскен қарбыз өнімінің әр келісі 170 теңгені құрайды. Егін шаруашылығына тың технологияларды қолдану арқылы бірнеше жылдан бері пияздың голландиялық сортын өсіріп келе жатқан Тұрар шаруа қожалығы бұл дақыл түрін толығымен тамшылатып суару жүйесіне қосқан. Нәтижесінде биыл 45 гектарға егілген бонус сорты пияздың әр гектарынан 100 тоннаға жуық өнім алынады деп жоспарланып отыр. Лук репчатый будет созревать поэтапно. Первая часть в объеме 12 гектаров мы уже планируем начать уборку 15 июня. Это лук озимый, который мы вырастили, посадили в конце августа прошлого года. В любом деле нужно терпение, упорство,
да, умение управлять производством, и тогда успех придет. Если как часто бывает бизнес, это такое дело, успех не приходит не сразу. Поэтому очень важно терпение. Вот у нас точно так получилось. Первые годы мы были в поиске, искали оптимальные варианты. Ну, на это ушло первые два года. А в дальнейшем все наладилось, и сейчас мы очень хорошие результаты показываем. Поэтому и другим советую, значит, быть терпеливым, упорным и все равно повернуться к более современному ведению хозяйства, внедрению новых технологий. В этом успех в будущем. Работать по старым методам – это уже вчерашний день. Успеха не будет. Мой совет такой. Всем диханам. Биыл Шардар ауданының шаруалары мал азықтық дақыл түрлерін өсіруге де басымдық берген. Айталық 4120 гектар жерге жаңа жоңышқа, 15617 гектарға ескі жоңышқа егілсе, сүрлемдік жүгері көлемі 4100 гектарға жеткен. Бүгін таңда бірінші және екінші кезеңдегі шөбөру науқанын аяқтауға таяған шаруашылықтар өніміне сұраныс артып отыр. Мәселен, дәл қазір ауданда бір дана жоңышқа пресінің бағасы 600-700 теңге аралығын құрайды. Сонымен қатар қамыс және табиғи шөптер араласқан бір престің бағасы 300-350 теңге көлемінде сатылуда. Ал шөп бағасының көтерілуі мамандар өнімге деген сұраныстың күрт артуымен байланысты деп санайды. Сұранысқа байланысты көрші аудандарға сатылып жатыр. Сондай-ақ көрші тіпті Атырау, Ақтау облыстарына да ұшып кеткен жағдай бар сұранысқа байланысты. Нарық заман болғаннан кейін қазір сұраныс та өте жоғары шөпке. Орташа баға қазір 650-700 теңгеден әр пресс сатылып жатыр. Шаруалар сатып алушылардың арасында өзара келісіммен шешілуде. Сонымен қатар әрбір ауыл округте тұрғындар тарапынан арық-атыз, канал тазалап, табиғи шөптерді орып, жинақтап, сатып, немесе өзінің пайдалануына жинап отқан жағдайы бар. Сонымен қатар айта кететін нәрсе, бұл жерде ауыл шаруашылық техникаларының қосалқы бөлшектері де қымбаттап жатыр. Ауыл шаруашылық техникаларда жылдан жылға өсіп жатқан жағдайы бар. Енді сұраныс болған жерде әрине нарықта болады, сондықтан баға жаңағыдай баға бізде. Бұл жердегі нарықтың өсуі не? Арадағы делдалдар ғана бағаны көтеріп жатқан жағдай бар. Жалпы биыл меже бойынша 1560 гектар жерге күріш дақылын егетін болғанбыз. Алайда су тапшылығы болады деген болжамға байланысты. Бұл судың тапшылығы қазірден бастап сезіліп жатыр. Көрші аудандарда бұл жағдай орнап жатқан жағдай бар. Сондықтан біз күріш дақылын биыл азайттық. Шаруалармен бірге әңгіме өткіздік, жиналыстар өткізіп, бір жақты шешім қабылдадық. Мақта жылдағыдан аз, өйткені мақтаға сұраныс аз соңғы кезде. Бүгінгі таңға 14080 гектар жерге мақта егілді. Биылғы ауа райының қолайсыздығы мен көктемгі жауын шашынның аз болуынан бірқатар аудандарда жайылым мен далалық қырдың шөбі мардымсыз болған. Сондықтан дәл қазір аймақта шөпке деген сұраныс артып тұр. Сондықтан Шардар ауданының шаруалары өздерінің қажеттіліктерінен артылған жемшөпті Жетісай, Мақтаарал, Келес аудандарына сатылымға шығарып отыр. Абай Марфа, Жолрахман Кулов, Айға, қоғамдық телеарнасы.